Әлеуметтік желіде қазақ әндерін кәріс және қазақ тілдерінде шырқап жүрген корей жігітінің көзіңіз шалған болар. Сон Вон Соп есімді әнші Сыған серенадасынан бастап қазіргі қазақ әншілерінің әндерінде орындап жүр. Ал бүгін өнерпаз арнамыздың студиясына арнайы келді. Әріптесім Жанель Нұрболатқызы оның қазақтың ән өнері турасында ой пікірін білген еді. Сол қызықты сюжетке зер салайық. Шамшы Қалдаяқовтың бұл туындысын орындап жүрген қазақ жастары қазір кем деген. Шырқау бұлай тұрсын, әні мен сөзін білетіндерді табудың өзі қиын. Сондықтан Корей әншісінің орындауындағы Сыған серенадасын қазақ тыңдарманы жылы қабылдады. Жібек жолы телеарнасының студиясына келген өнерпазға қолқа салдық, тартынбады. Жан серігі гитарасын қолына алып шырқай жөнелді. O gitara transergem Ван Соптан неліктен қаптаған заманауи әндерде емес қазақ тыңдарманының жадынан жоғалып бара жатқан серенаданы таңдағанын сұрадық. Шәмшінің әуені ұнапты. Өнерде жүргеніме 20 жылға таяд, бірнеше аспапта ойнаймын. Сондықтан домбыраны меңгеру қиынға соқпады. Сыған серенадасы әнінің әуені ұнады. Оның үстіне Мираш Жүгінісі бұл әнге сенің дауысын келеттеді. Осылайша бұл әнді орындап шықтым. Ван Соптың қазақ өнеріне қызығушылығы Батырхан Шөкеновтің «Жамбыр» әнінен басталған екен. Бұл оның репертуарындағы алғашқы қазақ әні. Содан уақыт өте келе қазақтың мәдениетіне терең бойлай түсіпті. Жақында жинағым жарыққа шықты. Онда қазақ әндері көп. Олар Қазақстандағы тыңдармандарымның жүрегінен ерекше орын алды. Бұл әндерді жерлестерімде жиі орындауым сұрайды. Ван Соп ертең Астанада жеке ән кешін өткізеді. Жаңа туындысын да сонда ұсынбақ. Айтпақшы, бұл корей әншісінің еліміздегі 7-ші сапары екен. Жанель Нұрболатқызы, Жандос Сұлтанғазы, Жібек жолы.